Елімізде өмірін сақтандыратындар көбейген, азаматтар жеке басынан бөлек балалардың болашағында қауіпсіздендіруде. Сала мамандары бұл халықтың қаржылық сауаттарының артқанын білдіреді дейді. Ал халықтың ойы қандай, тілшіміз сабақтайды. Гүлзира Мұзуваева 40 жаста. Ол өз өмірін 8 жыл бұрын сақтандырған. Ол өзін ғана емес, балаларының да ғұмырын кепілдендірген. Қоры бар адам қор болмайды. Сондықтан ертеңгі күніме алаңсызбын дейді. 8 жылда бірақ Құдай сақтасын, әрине мен бала шағама өзіме еш нәрсе болған жоқ. Адам енді өмірін сақтандырғанда бір нәрсе болып қалады деп жаңағы үреймен сақтандырмайды ғой. Бірақ өмір болғаннан кейін, мынау елдің ішінде болғаннан кейін көріп жатырмыз да, ата-аналар дүниеден өтіп кетіп жатыр. Және өзім куәгер болып жатырмын, жаңағы ата-ана дүниеден өтіп кетіп, осы сақтандыру компаниясынан жаңағы выкупная сумма дейміз ғой, сол беріліп жатыр. Соның бәрін көргеннен кейін сенімім жылдан жылға артқаннан кейін, неге мен сақтамасқа мүмкіншілігім келіп тұр деген мақсатпен отбасымызбен өмірімізді сақтандырдық қой. Сақтандыру компаниясы өкілдерінің айтуынша, өмірін сақтандыруға ниетті азаматтардың саны артқан. Сонымен қатар, ата-аналар балаларының біліміне де арнайы қор жинауда дейді. Яғни, оқыс жағдай болса, азамат өзін де, перзентін де қорғай алады. Өмір өте құнды. Оның теңдесі жоқ. А енді өмір болғаннан кейін неше түрлі жағдайлар болып жатады. Келеңсіз жағдайлар болып жатқан кезде біз өзіміздің жақындарымызды түрлі тағдырдың тауқыметінен қорғай аламыз. Мысал үшін бәрімізде бала бағып отырмыз ғой. Солар енді біз жоқ болып қалған жағдайда осы жерден қомақты жаңағы қаржы алады. Ал адвокат Жандос Тияқов азаматтар өмірлерін сақтандырып жатқаны ол біздегі менталитеттің өзгергені дейді. Заң тұрғысынан қарайтын болсақ, жұмыс беруші қызметкерлерінің өмірін сақтандыруға міндетті. Қолданыстағы заңнамаға сәйкес, яғни Еңбек кодексінің 23-ші бабында қарастырылғандай, онда әрбір мекеме оқыс жағдайдан және адамның өмірін сақтандыруға міндетті деп көрсетілген. Яғни ол қандай жағдайда, көп жағдайда мысалға былайша айтқан кезде жұмыс қызмет бабымен байланысты оқыс оқиғалар болып жатады, яғни жарақат алып жатады. Бұның барлығы, яғни қолданыстағы заңнамада қарастырылған және жұмыс беруші өзінің жұмыскерін сақтандыруға міндетті. Елімізде 6,4 миллион адам өмірін сақтандырған. Оның 80 мыңнан астамы өз қаржыларымен ғұмырын кепілдендірсе, қалғандары несие алу кезеңде сақтанған. Өркен Мырзабек, Нұржан Махмутов, Астана Таймс.